Сәлем достар, менің каналыма лайк басып тіркеліп отырыңыздар. Бүгінгі әңгіменің тақырыбы қырсық кемпір. Ғалия есік алдындағы орындықта ұзақ отырды. Ойланып отыр. Өткен өмірін ой елегінен өткізді. 40 жыл жұптық өмірінде қызыққа толы сәттер аз болған жоқ. Бақытты күндері мол болды. Тіпті Серіктің жас күніндегі кейбір еркелікке балайтын іс-әрекет қимылдары еске түсіп, Ғалия жымиып, басын шайқап қояды. Уақыт шіркін бәрін орнына қояды-ау. Серік пен Ғалияның отасқанына 40 жыл толды. 20 жасында өзінен 3 жас үлкен Серікке тағдырын табыстап, отау құрып, шаңырақ көтеруге бел байлаған Ғалияның шешімі дұрыс болды. 4 жыл бойы өзіне ғашықтық сезімін жеткізе алмай жүрген Серік бір күнде үйленгісі келетінін айтқанда Ғалия қалжыңға балаған. Жігітім, әдетте бойжеткенге сөз салып, сырын ұғып, ау жайды байымдап байқамас па еді. Жол болсын. Әй шәй жоқ, үйленемге басқан қандай жігітті көрбедің? Әлде? Келбеті келісті, жүрісі ерке. Ғалия сөзінің соңын жұтып қойып, бұрыла бергенде Серік сыртынан қапсыра құшақтай алды. Ғалия, сәл бөгелші, өтінем, тыңдашы, жүрек үнімді сырт айналмашы. Бәрін түсіндіремін. Жігіт айтарын айтса дағы, тамағы кепкендей жұтынып, таңдайына тілі жабысып қалғандай, одан әрі ештеме айта алмай дір-дір етті. Бірдемені бүлдіріп қойған баладай бүгежектеп төмен қарады. Оң қолын бір созып, бір тартып, жаңағы қапсыра құшақтаған батылдық қимылы әп-сәтте жасқаншақтық мінезге айналып, ұзаққа созылмады. Анадай жердегі кетіп бара жатқан құрбы қыздардың кезек-кезек дауыстары бейжай күйде тұрған Ғалияны селт еткізді. Ғалия, кеттік. Кеш түсті, жатақханаға жетіп алайық. Иә, өзім де кеткелі тұрмын. Бұрын сонда осындай сезім күйін сезінбеген Ғалия Серіктің үйінен жанына жағымды бір сырды ұққандай болды. Бұлар тұрған жерден ұзаңқырап бара жатқан қыздарға жетіп алу үшін Ғалия ышқына жүгірді. Біреу қуып келе жатқандай еріксіз жылдамдықпен келіп құрбыларының қатарына қосылды. Екі беті алаулаған Ғалияның жүзіне қарап, ой, мына бойжеткенге не болған? Әлгі жігіт білегінен ұстады ма, жай танысын ба еді? Деп шуылдасып қыздар сұрақтың астына алып жатыр. Қойындаршы, бір мекен жайға қалай баруды сұрады. Қайдағы таныс, бірінші рет көруім, деп жалтырған Ғалия екі алақанымен бетінің дуылын баспаққа қайта-қайта ысқылады. Жылдам сөйлеп, өзгеден бұрын өз пікірін жеткізуге асығатын сырғаш. Әй, қайдам-ау, мына қыздың жүрегі соғып, қаны бетіне шапшып тұрғанын неге байқамайсыңдар? Деді де артына қарап, алыста қалған Серікке қарап қойды да, шақырайын ба әлгіні? Деп назды сұрақпен құрбысын сынаған кейіпте Ғалияға қарады. Тух, сырғашай, әзілім бітпейді-ау, танымайтын жігітті шақырып не болды? Жүріңдер кетелік. Айтарын айтса да Ғалия сол жігіттің жүгіре басып жетіп келгенін қалайтын сияқты. Дуылдасып, жарыса сөйлескен жолдастарынан өзін сәл кейінірек ұстап, келе жатқан Ғалияға бейтаныс жігіттің көзінде от, сөзінде шынайылық бар секілді көрінді. Анасының көз көңілдің айнасы деп айтатын сөзі есіне түсті. Жатақханаға келіп, ертеңгі сабаққа дайындық жасап жатқан қыздар бір-бірінен кітаптар сұрап, бірі жазып, екіншісі тапсырмаларын жаттап жатты. Ал Ғалия күндегідей кітаптан бас көтермей оқитын әдетінен арылып, бір сәтте бөлме балконына шығып, терең дем алды. Шыны аспан бұлттарымен алыстасқан, Алатау жақтан соққан самал жел тынысын кеңейтіп, жағымды күйге бөлегендей болды. Бір сәт сергек сезініп, біраз уақыт тұрған соң бойы мұздағанын байқаған Ғалия ішке кіріп, үстел үстіндегі ыдыстан су ішті. Бәріне ортақ душқа кіріп, су құйынды. Көз алдына әлгі бейтаныс жігіттің бейнесі кетер емес. Маған не болды? Ұнатып қалдым ба? Танысып та үлгермедім, бірақ ол менің атымды атады ғой. Яғни мені бұрыннан бақылап жүрген біреу болды ғой сірә, деген сұрақтар мазалады. Институтты бітірер уақытта келіп жетті. Жапа-тармағай студенттер бітіру кешіне дайындық жасауда. Қыздар әдеттегідей бой түзеп, дене бітіміне лайықты жарасымды көйлек таңдаса, жігіттер костюм жейделерін ретке келтіруде. Белсенді студенттер тобы 4 жыл білім берген ұстаздарына сыйлық әзірлеу үстінде.
ғалия әулетінде жалғыз қыз болып есейгенмен көркем мінезі бойжеткен болып бой түзеді. Көңілі жомарт, қолы ашық. Ол дәулетті отбасыда жоқшылық пен тапшылық дегенді көрмей өсті. Тал бойына жарасар талғаммен киінеді. Барынша сенімді жүреді. Басқалардай баттитып, опадалап та жақпайды. Бүгін де көзін жауын алардай өте сәнді және қымбат көйлекті сатып алды. Заңгерлік мамандықты игерген ол, өзі қалаған қызметтің қыр-сырын меңгеруге бар ынтасымен терең білім алып шыққанына сенімді. Ол бірінші курстан терең білім алуды мақсат тұтты, және осы мақсатқа жету жолында рухани жан-жақты ізденіс жасады. Кеш түсіп, жатақхана бөлмелеріндегі абыр-сабыр қимылдар мен дуылдасқан жастар дауысы саябырсыған сәт болатын. Есік қағылғандай болды. Бәрінен жылдам Сырғаш бірінші баратын әдетімен есікті ашқан сол. Айттым ғой, сол дегені баж етіп, оң алақанымен аузын басып, есікті қайта жаба қойды да Ғалияға қарады. Бар, сол, деді тағы да қайталап. Бөлмедегі басқа қыздар аң-таң. Жанына келіп, Сырғаш Ғалияны есікке қарай итермеледі. Сырғаштың қылығына ыңғайсызданып, екі иығын кезек-кезек қозғап қарсылық танытқан Ғалияны құрбысы итермелеген бойда есікті айқара ашып, дәлізге шығарып жіберді. Есіктен сәл арырақ бір қырын тұрған бейтаныс жігітті көргенде жүрегі дір етті. Іштей, иә, сол, шынында тағы сол деді де өзіне. Жалт қараған Серік Ғалияға жақындай түсіп, сәлем Ғалия, мен Серікпін, иә, менің атым Серік деді. Тағы тамағына тас тығылғандай жұтынып, Ғалияға жақындауға жасқанғандай ары қарай бір аттап. Серік, деді Ғалия сөзін созып. Мені қайдан танисыз? Атымды қайдан білесіз? Жалпы анығы, сіз кімсіз? Мен сізге ғашық бір жанмын. Серік жатақхана дәлізінің қараңғылығын пайдаланғандай батылдау сөйлеп, Ғалияның қол ұшын ұстай алды. Қыздың нәзік саусақтарын қыса ұстап, өзіне қарай тартты. Ғалия неге екенін өзі де білмеді. Бір сезім лап етіп, денесін шарпығандай болды. Жігітінің жоғын да білемін, атанан туралы да білемін. Мен саған үйленіп, бақытты өмір сүргім келеді. Менің де мамандығым заңгерлік. Қарсы болмасан, атанамды сырға тағуға жіберейін. Үйлену күнін белгілейік. Қалай қарайсың? Ұсынысы ұнаса, иә деші. Саған бақытты өмір сыйлауға, бақытқа бөлуге уәде беремін. Жігіттік сөзім. Аң-таң қалған Ғалия жоқ десе жоғалтып алатындай, иә десе асығы шешім болатындай бейжай күй кешті. Мазасы кетті. Тіпті тұла бойы мұздап, артынша ыстығы көтерілді. Алайда қарсылық сезімі қылам бермеді. Университетті бітіру кеші біткен бойда Серік пен Ғалия неке сарайына барды. Заңдастырып, елі зайыпта танып, Серіктің үйіне бір-ақ барды. 4 қыз бір ұлды өмірге әкелген толқын анамен жалғас әке кезектесе жүріп, үлкен үйдің ішіне бір кіріп, сыртына бір шығып, қуанарын да, қорқарын да білмей, әй толқын деді. Артынша, тәуба, осы күнге де жеттік-ау, деп бірнеше рет қайталай сөйлеп жүр. Абыржымай, толқымай қайтсын. 4 қызы өз алдына өріскен етіп тұрмыс құрып кеткен. Барлығы да алысқа ұзамаған, осы қала маңында, бірі қаланың өзінде. Бәрі де бақытты, балалы шағалы. Жалғыз қария үлкен қызметте болған, қазір зейнеткер. Елге танымал азамат. Толқын ана да жоғары білімді, ұстаздық қызметтің қызығы мен шыжығын көрген. Республика дәрежесіндегі зейнеткер. Тұрмыстары жақсы, дәулетті отбасы. Тек осы Серіктің үйленуін асыға күтіп жүргенді. Ақылы мен білімді Серік еткен Ғалия ибалы келін атанып, заңгерлік қызметті де дөңгелетіп әкетті. Әулет дәстүрін жалғастырып, бұлар да 4 қыз бір ұлдың ата-анасы атанды. Балалары жоғары білім алып, жоғары қызметтерді атқаруда. Жалғас қарт немерелерін көріп, 80 жасында дүниеден озды. Қазір Толқын әжей 95 жасты артқа тастап, 90-ның алтауына аяқ басты. Серік пен Ғалия барын салып, аналарын қатты күтіп, жағдайын жасады. Ішкені алдында, ішпегені артында. Толқын әже Құдай қосқан қосағы, асыл жары, жалғас әкей қалай дүние салды, солай өзгерді. Ол кісінің бойындағы өзгерісті жауапты қызметте жүрген ұлы мен келіні байқамады.
Күні бойы 2 қабатты зәулім үйдің ішінде бір өзі қалатын әжей кейде дәрігерлік жәрдемді де қажет ететін болды. Қариясы бар кезде еш сырқат сыр бермеген толқын әже мазасыз күй кешетінді шығарды. Баласы мен келініне жұмысты қойыңдар дегенді шығарды. Бірде қонақтан бірге келе жатқан Серік пен Ғалия сыртқы есіктен кіре бергенде толқын әжей: "Мен жалғыз қалдым. Жалғыз ұлым мына бұйрабас қызыл тырнақ қатынның жағдайын жасайды. Қарным аш, аяқ-қолым сырқырап өлуге дайынмын" дегенде Серік пен Ғалия таңғалды. "Апа, не болды? Кім ренжітті сізді?" дей бергенде Серік жанында жатқан қорапты Ғалияға қарай лақтырған анасын көріп, толқын әжей сыртқа қашты. "Бүгін сені ренжіттім бе, Ғалия? Екінші менің анам ренжімейтін болсын" деген зілді дауыспен: "Бар үйге шақыр." Ғалия бұрын сонда Серіктің осындай зілді дауысын естімеген. "Серік, сенімен бірге шығып, бірге келіп тұрмын ғой. Не дегенің? Мен сенен артық қараймын мамама." Сол күннен бастап күтуші жалдап, Серік анасына көбірек көңіл бөлетін болды. Қалтасына тиын-тебен салып қояды. Қызметте отырып, жиі-жиі телефонымен хабарласады. Ғалия жарты күндік жұмысқа ауысты. Тіпті шетелге бару сапарын да кейінге қалдырды. Серікпен бірге кейде қонаққа бармай қалатын болды. Анасындай болған толқын әжеге үлкен құрметпен қарады. Уақыт зымырап өтіп жатты. Серік 60-қа толды. Мерейтойын отбасында атап өтті де, Ғалиямен бірге 10 шақты күнге шетелге барып келуді ұйғарды. Бұл шешімді естіген толқын әжей ойбайға басты. "Мына қатынды тағы қайда апарайын деп отырсың? Ол сенің басында айналдырып алды. 2-ші қабатта ақ төсек үстінде жатасыңдар, ал мен енді міне тағы кетесіңдер. Жоқ, бармайды. Екеуміз барамыз шетелге." Жанары жасқа толған Ғалия шарасыз күй кешті. Қаржыдан тапшылық көрмеген ол барды да енесіне ақ керует сатып әкелді. Бірнеше қымбат киім әкеліп кигізді. Таңертең мамалап көңіл күйін бақылайды. Бір күні жеке дәрігеріне көрсетті. Бәрі дұрыс. Денсаулығы ойдағыдай. Кәрілікті мойындай қоятын түр жоқ. Серік пен Ғалияның тұңғышы Дәурен отбасымен шетелде тұрады. Ғалияның 4 қызы мен Серіктің 4 қарындасы әжеге кезектесіп келіп жүрді. Толқын әженің күннен күнге ауырмайтын жері болмады. Күнде білікті дәрігерлерді шақырып, Ғалия жаны қалмай емдетеді. Барлық дәрігер әжейдің денсаулығының дұрыс екенін айтады. Серік жүрек талмасынан ойламаған жерде дүние салды. Зәулім үйде Ғалия енесімен қалды. Серіктің 40-ы өтті. Елге сыйлы азаматтың жаназасына 1000 адам жиналды. Ғалия да ұйқысыз күндерді бастан өткізуде. Толқын әжей үй күтушінің қолынан аула сыпыратын сыпырғышты тартып алып, "Баспалдақты өзім сыпырамын" деп жүріп құлап қолын сындырды. Ол кездейсоқтықты да Ғалия көрді. Ғалия күтуші болса дағы бір дәрігер үйде болсын деп ақы төлеп үйде жалдады. Өзі де қызметке кеш барып ерте келетін болды. Толқын әже қыздарына барса, олар анасының қылығына шыдай алмай Ғалияға әкеліп тастайды. Бірде әппен қалжыраған Ғалия Серіктің кіші қарындасына: "Райла, мамама ешқашан сен қараған жоқсың ғой. Бірер күнге алып кетіп күтсем болар еді, жұмыс істемейсің ғой. Мен іссапарға барып келейін" деп өтініш айтты. "Жоқ, Ғалия, ол кемпірдің қылығына мен шыдай алмаймын. Роза тәтем айтқан, бір шыдаса Ғалия ғана шыдайды. Сендегі шыдамдылық бізде жоқ. Іс-сапарға бармай-ақ қойсам болмай ма? Серік барда тынбайтын едің, жер-суды аралап, енді зейнетке шыққанда отырмайсың ба?" Қырсық кемпірге қарап деп бірден ат-тонын ала қашты. Ғалияның жүрегі шымыр етті. Туған анасын қырсық кемпір деп отырған бөтен емес, туған қызы. Міне қызық. Ешқашан перзент ретінде аналарына бір құрмет көрсетпеген қыздарының айтары да осы ма? Серіктің тірі кезінде жиі келетін еді. Енді керісінше жалғыз ұлынан айырылып, қайғырып отырған аналардың жанына жақын болуға тырыспай ма? Безберек ұрпақ деп осындай қыздарды айтатын шығар, сірә. Ғалия әлі жаңағы сөздерден бір ой түйіндей алмай бейжай күйде отыр. Адал жарының аяулы анасы ғой. Әрине, мен қарамай кім қарайды? Анасын ардақтап атасын алған келіннің болашағы жаман болмайды. Балам, сен де анасың.